Жалпы мен өз басыма осы әзілдердің ішінен тақырыптардан осы отбасылық оның ішіндегі мына күйеу мен әйелдің арасындағы ұрыс-керіс, ұшу со қатты ұнайды. Білмеймін мен екенді. Көп ойлайтын шығар, Тұрсынбек әйелімен ұрсатта жүре ме деп. Жоқ. Бұл әйелім ешқандай қатысы жоқ бұл жерде. Негізі айтады, мына ер азаматтардан сұрасаң, жасың нешеде десең, қанша бересің дейді. Еркектерге не керек деймін де, қанша бересің деген. Бірақ сұрайды, не қанша бересің дейді. 45-тесің бе десең, мәз болып қалады. Өзі 35-те. Біз еркектер өйткені кішкене көбейтіп айтқан жақсы көріп тұрамыз. Үлкен көрінгенді. А мына жеңгелеріміз, қыздар, әйелдер жағы жас көрінгенді жақсы көрді. Нешедесіз десең, қанша бересің дейді. Біліп тұрасың енді, примерно 40-тың үстінде екен. Бірақ осы ренжітіп алмайыншы осы. Неше десем екен деп тұрасың да. Даже 30-ды қимайсың ғой. Бетіне нагло қарап тұрасың да. 27 дейсіз бе? Десең, дәріс үй деп айтады, деп қуанып қалады ғой кәдімгі. Жас көрінгенді қалап тұрады да. Негізі айтады, мына өмірде әйел адамның қазір шығам деген мен еркектің қазір келем деген екеуі бірдей екен. Әйелдер үйден шығып болмайды, біз еркектер үйге келіп болмаймыз да. Біз уақытында үйге келмесек, ой, заланғандарын көрсеңіздер үйде отырып. Бүкіл прошлыйын жинап отырады ғой. Дел ашып қояды саған бар ғой кәдімгі. Бала шағаға репетиция істеп, подружкілеріне звондап, генеральный репетиция істеп, үйдің ішінде кәдімгі үріліп отырады өзінен өзі. Негізі әйелдердің көңіл күйі қандай екенін бірден білуге болады. Өздері білдіріп қояды, шыдамайды ғой. Көңіл күйі жақсы болса звондайды. Шай дайын, қайдасың, келе жатсың ба? Айтшы, қай жерде келе жатсың, қай жерде келе жатсың? Қоймашы телефонды, қай жерде кетсің, айтшы, айтшы деп. Көңіл күйі жоқ болса қысқа ғана айтады. Қайдасың не дейді? Жүрек сұрады. Чоты не то, чоты не то. Бірдеңе істеу керек, не істеу керек. Әр еркектің өзінің тактикасы бар енді, әйелдердің көңілін табатын. Біреулер сыйлық алады, біреулер жұдырығын алады, әйтеуір әркім әртүрлі енді. Жолшыбай бір подарка алып аласың. Подарка алып аласың, ох, үйге қарай жақындайсың. Балдар айтып қояды ғой жаңа. Папа келе жатыр деп. Анау үйде отырып, образға кіреді. Төбесінен қызыл свет жанып тұрады, жарылайын деп жатыр ғой жаңағы. Страшный маскасын тағып алған бетіне. Сен жаңағы үйге қарай жақындайсың, пісмилла, пісмилла деп жаңағы. Ана подаркіні беріп үлгермесен бірге жарыласың сразу бар ғой жаңағы. Ух деп тұрасың да есікті ашып қаласың да мынау саған дейсің бар ғой. Ана подаркіні көрген кезде банадан бері жиналып отырған ашудың бәрі функ етіп шығып кетеді ғой. Бірақ жүректен, денеден шығып кеткенмен түрін бермейді ғой. Ой, ой, түр әлі бүйтіп тұрады. Ана подаркеге көзі жеткен жоқта не екенін білмейді ғой. Ертерек беріліп қалмайын деп отырғандағыша. Не ол дейді жаңа. Мен саған алсайшы десең. Деп кәдімгі сақина ғой жаңағы саусағына тағып алады да ашуы ақырын ақырын тарайды. И телефонына қарай кетіп барады телефон. Подружкасына звондайын деп бара тұр ғой жаңа. Подружкасына 16 екеуі сөйлесіп қойған. Сенікі бар ма, менікі жоқ па, әлі керек қой. Енді айту керек қой, менікі келді, подарка алып келді, сенікі әлі жоқ па деп. Ана ішін удай ашыту керек қой жаңа. Ол әйелдердің психологиясы сондай. Мен кей кезде ойлаймын, вот еркектер ашуланып жатқан кезде подарка беріп көрдіңіздер ма? Вот еркек ашуланып жатқан кезде ешкім подарка бермейді ғой. Еркектер ашуланып жатқан кезде мынау саған деш, кетші адам жылады демейді. Подарка беретін уақыт тапқан екен сен адам жылады дейді бару. Бір бар бір ағылады одан сайын жынданып кетеді ғой. Ана подарка өзі жын болып көрініп тұрады сразу бар ғой. Сосын біз еркектер бір екі сағат өткеннен кейін өкінеді екенбіз ғой. Кәдімгідей өкінесің. Бекер алмадым бар ғой. Мен үшін сатып алды ғой барып бар ғой. Той бір сондай бір мінезім бар менің бар. Не болды екен не алды екен деп ішімнен де. Сөйтсем әйелдер де өкінеді екен. Бекер алдым дейді екен бар ғой. Енді вечно сөйтеді мен ашылансам болды өтірік подарка келе салады деп. Мен мына залда үлкен апаларымды көріп отырмын, жеңгелерімізді көріп отырмын. Бұрын ұрысып қалсын әкелерімізбен, туған күні болсын, 8-ші наурыз халықаралық әйелдер күні болсын. Ешқандай подарка күтпейтін еді. Мен өз басым өмір көрген емеспін. Әкемнің кәдімгі анама келіп бір сыйлық беріп отырған. 8-ші наурыз халықаралық әйелдер күні құтты болсын да саған деп мамам ой рахмет деп дастархан жайылып. Ішпей келсе сол подарка болатын бұрын. Бұрын сондай заман болатын иә. Ішпей келсе подарка ғой. Папаңның кәдімгі түрін біліп алғансың ғой уже. Екі түрі бар, біреу мас түрі, біреу сау түрі. Папаң үйге кіріп қалғанда 3 секунд үйдің ішінде пауза чуть-чуть. Бетіне қарап қаласың. Сау түрін көріп қалсаң, хо-хо-хо, ойнап кетесің. Что-то подозрительный осы аяқтың ұшымен қораның артымен фу шығып кетесің. Бір сондай замандар өтті енді аллаға шүкір қазір ондай емес қой. Сонда аналарымыз бүгін менің туған күнім, бүгін менің мерекем деп түске дейін жатқан аналарды көрген емес. Та
таңғы сағат 5-тен тұрып алады, есік алдын сыпырып жүреді ғой. Брусчатка асфальт жоқ, қара жерді сыпырып жүреді. Шамның ортасында өзі көрінбейді. Күйеуін шығарып салып жұмысқа, қазанын қайнатып, кірін жуып, ол кездің кірлері қандай деймді? Киімдердің материалдары күшті болды ма, тау болып үйіліп жататын. Сонда ана қарайсың да, ана әкелеріміздің пупайка шалбарлары болатын. Соны анамыз ана суға салады тазикке. Қайтадан шалбарды алғанда тазикте су жоқ уже бар ғой. Біз шақырып ат, мында келіп сығамыз дейді. Сен ан жағында тұрасың, мамаң мын жағында тұрады. Мамаң кішкентай болса да күші көп болатын. Іштің жұмыс, сырттың жұмысы өзі жүретін ғой енді. Ан жағында сен тұрасың, мын жағында сығып отырған кезде жу-жу. Сен ан жағында кірмен бірге айналып атасың. Жу-жу-жу. Ұсташай іш деп айқайды салатын деп. Аналарымыз қандай күшті болатын сені. Міне аналарымыз отырған аман болыңыздар апалар. Сонда менің істеп отырған жұмысымды ешкім көріп отырған жоқ қой. Кім үшін істеп отырмын деген бір сөз болмайтын. Сол әулетке сіңіп кеткен ғой, күйеуіне адал соншалық, үйіне деген кәдімгі. Қазіргі келіндер күйеуі қарап тұрмаса жұмыс істемейді. Қазір как будто бір бірдеңе істеп қойса күйеуі келіп айтатын сияқты, мен көрген жоқпын, сана алмайтын деп жаңа. Кеш болады, әкеміз жұмыстан келетін уақыт. Қалай сыйлаған күйеуін деймін де, жеті бала болсын, он бала болсын, бір шыбынның ызын естілмейді. Тыныш жерде шай ішсін дейді ғой, тамағын ішсін дейді. Бізге айтады, кіріңдер ана жаққа, әкелерің келе жатыр дейді. Бір әкең білсін, неміске атқан секілді. Сол кездің балдары жыламайтын, сол кезде балдарда бір жылау деген сезім жоқ ау деймін. Бір жастағы баланың өзі дыбысын шығармай жылайтын ғой. Бәрінің артынан еріп кетеді кәдімгі фу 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 деп. Дыбыс шығармайды кәдімгі, үн жоқ. Жылап отырғанын білмейсің, күліп отырғанын білмейсің. Кеш болады, есік алдын сыпырып қойған, су сеуіп, қазан қайнап тұр, кірі жуылып үтіктеулі, мал жайлаулы, сүтін қаймақ қылып, оны май қылып, тух, үйдің іші тап таза, әкеміз жұмыстан келеді. Ол кез әкелеріміздің болмысы қандай еді? Әке ғой. Түріне қарасаң әке дейсің сразу. Әкелеріміз келеді. Серьезный кәдімгі. Анамыз алдынан жүгіріп шығады. Амансың ба, қалың қалай, жақсы ма? Әкеміз анамызға қарап бір жымимайды ғой жүрген. Киімін алады, іліп қояды. Екеуі тып тыныш жерде тамақтарын ішеді. Сосын әкеміз ана бөлмеге барады, қойдың артында жүрсін, шөптің артында жүрсін, әкелеріміз сауатты болатын, газет оқиды, журнал оқиды, кешкі жаңалығын көреді, әкеміз жатады. Сосын анамыз бізге келеді, біз ана бөлмеде отырмыз ғой, пленде отырған солдаттар ұқсап жаңа. Бізге келіп, жүріңдер тамақтарын ішіп алыңдар, біз кәдімгі біріміз артымыздан біріміз көлге кетіп жатқан үйректер құсап, бір үн шығармай, аяқтың ұшымен тамағымызды ішіп ішіп аламыз да, жатыңдар дейді, бәріміз қайтадан түңк етіп жата қаласың бір ғой. Таң атады. Әкеміз ұйқыдан тұрады, таңғасын береді, жұмысқа кетеді, сосын анамыз айтады, шығыңдар, әкелерің кетті дейді. Осы сөзді естіген кезде барып қалам, уа деп демаласың кәдімгі, папа кетті, папа кетті деп, бір үйден неміс шығып кеткен секілді как будто. Бір терезеден қарасаң, бір танк кетіп жатқан секілді немісің де, сондай әсер деп жатырмын. Сонда әкелеріміз бізге кіріп бір ұрсып қолын тигізмейді, аналарымыз ғой. Ана әкең айтамын деген ұлы сөздің өзін қарашы, әкең айтамын деген сөз. Сонда әкеміз ана бөлмеде отырғанымызды білмейді тіпті. Кей кезде ойлайды едім, әкелеріміз ойлайды едім, осы балалар неғып менен тығылады да жүреді өзі. Осылар мені әкесі екен біле ме деп бір сұрайтын шығар деп ойлаймын да. Сонда анамыз біздің әкені қалай сыйлау керек екен, өзін қалай құрметтеу керек екен, баланың орны қандай болу керек, іштің жұмысы, сырттың жұмысын бір өзі аналарымыз алып жүрген. А қазір қалай? Қазір енді айтайын енді, иә, соны айту үшін шықтым негізі. Бағанағы мысал ғой. Қазір таңертең 8-де жұмысқа кетесің, кешкі сағат 8-де жұмыстан келген кезде, есікті ашық қалған кезде кір жуулы, тамақ пісірулі, есік сыпырулы, ол мечта. Ол мечта, ол ұшақ болмайды ау қайтадан деп ойлаймын мен. Есікті ашық қалсаң, үй шашылып жатыр, кір үйіліп жатыр, бала панганда бақырып тұр, бала бақырып жатыр. Әйелің балаңа қарап жатады, өзі бір екі бала. Мына бала надоел уже маған жарып жатты бар ғой. Күн жаққа көтер көтер, көтер көтер. Бар кет, әкеңе барш дейді. Ана көріністі көріп тұрып бір ау үйдің ішін жұмысты өзіңіз істеп кетесің бар ғой. Осы ақ әйтеуір үндемесінші әйтеуір, осы ақ әйтеуір жыламасыңыз, осы әйтеуір тыныш болсын деп үйдің ішін тамағын пісіріп кетесің, кірін жуып кетесің, ана балдарды алып наоборот ана бөлмеге солармен қосылып өзің отырасың. Жылама жылама, папа мама келіп қалады қазір. Мама жоқ па батыр? Сонда ана баланың түк күнәсі жоқ. Баладан көреміз, баланың түк күнәсі жоқ. Таңертең 8-де жұмысқа кеттің, қолына телефонды алады, инстаграм, сериал, ВК. Сериал 8 болды, күйеуінің жұмыстан келетін уақыты есіне түсіп кетті, үй шашылып жатыр, тамақ піскен жоқ, кімнен көреді? Ұйықтап отырған баланы оятып алады, есіктің ашқанын күтіп тұрады, бүйтіп кәдімгі есік ашқан кезде, мынау надоел уже маған шығарып жатты, не дейсің маған вообще, күн жаққа ештеңе істеткен жоқсың, сен арқалатында жүрдім, сен мен жүрдім осы деп. Ана баланың түрін қарасаң вообще непонятно вообще.
Мен вообще қандай кінәм бар мен бар? Мен күн жаққа ұйықтаған адам деп айтайын десе ана балам тілі шықпаған дәлді. Сосын қазір келіндер айтады, күйеуім уақытында үйге келмейді. 11-де келеді, 12-де келеді. Анандай ұшу болатыған үйге кім барғысы келеді? Аналарымыз білген, әкелеріміз уақытында келу үшін не істеген? Береке істеген үйдің ішіне, мереке істеген. Сосын әкелеріміз уақытында үйге келген. Biz de sol akelerin izmen üyge kürgen kezde ay şirkin ay janağıday pık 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 ooo deyip jürgen armandayımız. Son tanımda analarımızdın jolmen jürsek her şanırakta tanıştık bereke mereke bolar et de oylayım. Rahmet. Kısımbek, kısımbek, abarlık kısımbek, jürekler kütübe kısımbek. Kısımbek, kısımbek, abarlık kısımbek. Ala yandı. Залда енді келіндерге қарап отырсам, маған енді кәдімгідей ренжіп отыр енді. Оспас тәйім бізге тиісесің деп достым, бізден не өшің бар ала алмай жүрген деп жаңа. Шапалақ ұрып отырған түрлерін қарасаң, кәдімгі түрлері жоқ үйдің. А жігіттерге қарасаң, кәдімгі риза болып отыр жігіттерге. Сен айтып отыр ғой, а келіндер отыр, кетер адам деп. Әрқайсысын қадап отырамын. Осы отырған кезде бәлкім бәріңіз маған қарап отырсаңыздар, мен бәріңізге қарап отырамын. Барлық келіндерге күйе жағып жатқан жоқ. Аллаға шүкір. Аналарымызбен жолымен келе жатқан келіндеріміз бар. Жақсы енелер бар келіндерін тәрбиелеп жатқан. Сол келіндердің қатары көп болсын деп армандаймыз ғой.